Al biz кешегі эфирді неден тоқтаған едік? Зарина мен Расулбектің арағатынан тоқтадық. Ортаға келсеңіз, Зарина ары қарай жалғастырамыз. Жағдайыңыз қалай? Жақсы, шүкір, рахмет. Өздеріңіз қалай? Жақсы, жақсы. Расулбектің жағдайы қалай? Расулбекте де жақсы деп ойлаймын барлығы. Келді ма ол жігіт? Я, келу керек. Келу керек. Кеше кездесу болды ма? Кездесу болғанда сыртқа жақын жерге шығып тамақтандық. Тамақтандық. Демек кездесу болды, я? Ендеше Расулбек дайын болса, шақырайық. Расулбек, келіңіз. Hoş geldinizler. Hoş geldiniz. Hayırlı gün barlıqlarınızğa. Qallarınız qalay? Bäri jaqsı, qurmetti görmen isteringizge sala ketik. Bugün jobamen qoştasatın qatsuşı bar. Kim ketedi, sälden keyin aytatın bolamız. Mindetti türde mümkün bizdin qızlardın bir me älde ulardın bir me aytır bir qatsuşmen bugün qoştasamız. Sol. Бірауыз айта салайын. Бірауыз айта салайын, естеріңізге түсіріп. Мүмкін енді өздеріңіз санитын, жақсы көретін қатысушымен бүгін қоштасып қаларымыз бәлкім. Немесе керісінше сіздер қалап жүрген бір қатысушымен қоштасып қаларымыз дегендей ғой. Келмей жүрген қатысушы. Жалпы бағдарлама барысында білетін боламыз. Ал Расулбек мырза кеше кішігірім сезім бар ма жігіттердің деп сұрақ қойған едіңіздер. Енді сұрағыңызға жауап толыққанды алдыңыз ба? Әлде де көкейде тұрған сұрақ бар ма? Жоқ, енді ол сұраққа жауап бір толықтай түрде алдым деп айтсам бір артықтау болатын шығар. Әлбетте енді мына жерде отырған кейбір жігіттер оған наразылығын көрсеткісі келгендем шығар мүмкінше, бірақ мен шыны керек үміткер болғаннан кейін, үміткер деп атайып тұр, үміттеніп келгеннен кейін мен өзімнің ішімдегі жатқан бір наразылықты айту орынды деп ойлаймын негізі. Және мен дальше маған ұнамсыз әрекеттер болса, мен кім болса да бетіне айтамын оны. Ай, арыстан. Жарайды, енді кездесулер қалай болды жалпы? Кеше айта алмай қалдық қой. Кездесулер өте жақсы өтіп жатыр. Біз бір қызық айтып берейік. Киноға барған кезде екеуміз кассада тұрмыз да. Содан менен сұрайды да. Нешеде деді? Жасымды сұрайды, жасыңыз нешеде дейді. Сөйтіп 23-те десем, күледі да, Расулбек күле береді. Сөйтсем, кассирдің жаңа қыздың эмоциясына күлген екен да, таңғалған екен. Мен кішкентай қыз деп ойлап қалыпты Расулдың жанында. Мен керісінше андай үлкен, өзім үлкен деп ойлап жүрмін ғой. Содан билетті тексеріп алатын кісілер бар ғой. Ол жаққа барсақ та паспорт сұрайды да, жеке куәлігімді сұрап жатыр. Содан мен ұмытып кеткем, сумкамызды ауыстырып жүрген кезде ақтоқына қалып кеткен. Содан ойланып тұрсам, таныды ау деймін ана қыздар. Сол айтпайсыз, мені танымадыңыз ба деп. Жоқ, енді қай жағынан танығанын білмеймін енді, бірақ кіргізіп жіберді да. Қай жақтан тану мүмкін өзің, Зарина? Қай жақтан тану мүмкін өзің, Зарина? Білмеймін қайдан таниды, мүмкін инстаграмнан көрген шығар. Ойландым, бері ойландыңыз. Мүмкін инстаграмнан көрген шығар. Мүмкін қосайықта отырғаннан кейін таныған шығар мүмкін. Біз солай ойлап отырмыз. Содан я демейді ғой бұлда. Жарайды, айта беріңіз. Содан кіргізіп жіберді. Содан деп сөзін біле беріңіз. Кіргізіп жібергеннен кейін не болды ары қарай? Кинотеатрға жеттіңіздер ғой әйтеуір. Иә, жеттік. Жетсеңіздер болды. Мә, шынымен де өте қызық әңгіме екен негізі. Жоқ, шынымен қызық қой, бәріміз күліп отырмыз. Жоқ, әлі қызық жеріне келген жоқ сияқтымыз, арыстан. Жоқ, қызық жерін ары қарай жұп болсын деп Расул айтпаса қалай болады екен? Әпбәрекелді Расул, өзіңіз айтасыз ба? Апыр шапалақ болсын әлі. Иә, біздің арыстан. Сол, иә, негізі біздің таныстықтарымыз жеке өзіме өте қатты ұнап жатыр. Ол жаңағы не болды жаңағы? Кинотеатр кірдіңіздер ғой. Иә, сөйтіп тағы бір жаңағы кіретін кезде Заринадан жаңа жеке куәлігін сұрайды да. Зарина қарап тұрып, неге олай дейді да, бүйтіп. Сөйтіп сондай болды да. 18 жасқа толмағанда да кіргізбейді екен. 18-ге болу керек обязательно дейді да. Зарина бүйтіп бұртиып, менің жасым 23-те деп. Мен уже кеп қалған біраз жасқа. Сіздің жасыңыз нақты қанша, Расул? Сіздің жасыңыз нақты қанша? Нақты 19-да.
А, 19-а. Сиз 23? 23-ке толдум. Масалан 4 жаш араларыңыз, э? Булай билинбейт, чынымен де жакшы жарасасыздар негизи. Э, мен же ар дайым мен Заринадан сурайм го, жаш айырмашылыгы калай негизи депчи. А, мисалы маган ол нерсе маңызды эмес да, адам сана сезими, ой өрсү, түсүнүгү болсо, мен үчүн жаш деген ол просто цифра деп ойлойм да. Э, уруксат бар мен. Жок, айтпасайчы аканса, сүйтүп. Заринадан сурайм го энди, калай саган бир жас айырмашылығы білінбей ма, байқалмай ма десем жоқ, барлығы дұрыс дейді енді. Иә, бізбен қатар сияқты ойланады да, мен жасты сияқты, даже иногда менен үлкен адамдар сияқты ойланады. Сонысына риза боламын. Айт болыңдар ма? Айта ғой сен. Енді қазір айтты ғой, жасым 19-да, енді үлкен мошт көрінетін шығар. Лично менің құрдасымсың, дұрыс па, Расыл? Қош келдің. Мен басында енді біраз осы жерде бір проблема болып қалды ғой бізде. Далаға шығып, кәдімгідей біраз сөзге кеп қалдық. Одан кейін қол алыстық, дұрыс па? Сол күні Заринаның туған күні болды. Заринаның туған күніне бардым. Енді бұл менің кішкентай ішімде қалып кеткен өкпе назым ғой. Сен оны дұрыс жағынан қабылда да. Айта ғой, айта ғой. Сөйтіп Заринаның туған күніне барамын мен. Как положено, сен мен қол алыстым, сен мен бауыр ретінде сөйлестім, дұрыс па? Содан кейін туған күннен мен сұранып кеттім, білесіңдер ма, жарты сағатқа Зариналардан. Сұрап кеткен жағдайда машина автокөлікке отырдым. Енді артқа беріп атқанда, сен өзіңе уверенсің ғой, дұрыс па? Өзіңе сенесің ғой сен, иә? Сенемін, дағасы. Сенесің, сен менің құрдасымсың, иә? Аха. Енді мынандай жағдайды қараңыздар, менің құрдасым маған менің әкемнен үлкен жігіттер тартып тұр да, әңгімеге. Бұл қалай, мен түсінемін. Бұл лично осы жерде жақсы сөйлейді да, далаға шыққаннан кейін басқалай сөйлейді. Оны лично осы жерде отырған жігіттер де көрді. Сен менің құрдасымсың, дұрыс па? Мен саған қайттан соны айттым. 19-дам деп маған көкірек ұрдың ғой. Мен де 19-дам. Көкірек ұрмадым мен. Лично. Просто айттым. Сен менің қасымда желің шығып кететін баласың да. Далаға шыққанда желің шығып кетті. Жоқ, жер шығып кету туралы айтпай ақ қой, брат. Сенің айтатын орның емес негізі. Конкретно айтайын. Лично мен ешкімнен әлі. Сен жігітсің ғой. Тыңдасай мен айтып отырмын. Сенде жігіттік мінез бар ғой, дұрыс па? Тыңдасай айтып алайын енді. Сен мықты болсаң айт ал да қанса. Тыңда. Тез тез айтшы, бір ұзақ кеттің ғой что-то. Мен жай айтамын ба, тез айтамын, өзім білемін. Просто маған ұнамағаны, мен сенімен қол алыстым ғой далада. Қол алысқаннан кейін неге сен, мен саған қайтадан түсіндіріп жатырмын. Үлкен дәуде мужиктар шақырып жатсыңдар маған. Екінші рет айтып жатсың, оны айтайыншы енді. Енді мен саған сұрақ қойып жатырмын, не үшін шақырып жатсың? Жауап берейін ба, әлде сұрағыңды қайта-қайта дальше жалғастырып қоя бересің ба? Жауап берсе енді. Енді тыныш отырып мені тыңда. Мен так отырмын ғой, айта бер. Молодец. Мына жерде ондай жігіттік, анау мынау жел деген туралы әңгіме айтатын біріншіден сен емес. Мына жерде отырған кейбір мені көрген кезде ата жауын бір көрген сияқты атылатын жігіттер барлығына топырақ шашпаймын. Бір сендерге қарағанда менің жігіттік мінезім жоғары деп ойлаймын. Өйткені мына жерде қанша бір 10 шақты жігіт отырған шығар. Мен жалғыз өзім 19 жаста болсам да, жалғыз өзім келіп сендермен пікірталасқа түсіп әрбір жігітке ответ беріп отырмын да, мен жалғыз өзім танымайтын жерге келіп отырмын ше, ал сендер мына жерде отырып алып 19-дасың, анау мынау жетпе туралы айтатын сен емес. Сен мықты болсаң, сен мінезің мықты болса, сен Аринаны өзіңнің қызыңды Арыстанға беріп қоймайсың ғой, дұрыс па? Значит, Арыстанның мінезі, жігіттік мінезі сенен жоғары болып тұр ғой. Именно сен жігіттік мінез туралы маған айтпа, ақыл үйрететін сен емес, брат. Басты мәселеге көшпедік па? Үлкен ер азаматтарды не үшін шақырдыңыз? Сол сұраққа жауап болса. Иә, соны айтайын десем мен мүмкіншілік болмай жатыр. Біріншіден соған тоқталып өтейін. Біріншіден сосын әрбір жігіттің ненесіне енді мнение айтады ғой, соған бір-бірден тоқталып өтемін. Жалпы ол жігіттер жалпы айтқанда қалай айтсам болады, бір таныс жігіттер дейді ғой, араласқан бір жүрген бірге кезінде сондай жігіттер. Енді мен Алматының жігітімін ғой, кезінде сөйлесіп танысып қалған ол жігіттер эфирді көрген. Эфирді көргенде қалай, мына жерде негізі ол Тимаға зуб ұстамаған, Димаш бір торғайдай шырылдатам деген бір сөзі бар ғой, соған кішкене ренішін білдіріп зуб ұстап қалған жігіттер ғой. Мен оларды тартқан жоқпын әңгімеге ше, біріншіден. Екіншіден олар мен короче Шерхан бар ғой, бірге тұратын кім, бұрынғы Мадинаның үміткері. Сол жігіт мені жеткізіп тастаған болатын сол Заринаның туған күніне ше. Сол жігіттер арқылы келіп отыр да сол жерге. Шерхан арқылы, иә? Шерхан арқылы. Зарина да куә, тағы мына жерде Ерасыл бар. Сол жерде мен братандарым келіп тұр, мен срочно кету керек деп кетіп қалдым, дұрыс қой? Енді Альмира ханым мынандай сұрақ қойды. Мен дальше оны тартқан болсам, до конца сол жерде кеппей шығарып, қырғынның көкесіне көрсететін едім да, егер олай болса. Мен жігітпін және мен оны өзім шешем деп жігіттерді әрең алып кеттім. Сен айтпай ақ қой, брат. Бірге бір шықпадың ба менімен бірге? Мен саған айттым ғой,
Кел бирге бир шешип алайык дегенде сен мага не дедиң? Не дедим? Сен не дедиң мага? Мен төбелеспейм дедиң, дұрыс па? Енді мені қара. Мен әлде төбелеспейм. Атам қазақта керемет сөз бар. Жақсы жігіттер, білесіз. Бірді жықса, білімді мыңды жығады дейді, брат. Сен әдебиетпен кеше бір қалыптасқан дұшыны салыстырма. Әдебиетіміз біздің мәдениетіміз ежелгі ғасырдан бері қалыптасқан ұлы құндылығымыз біздің. Сен санасыздығының арқасында сен соны бір-бірімен ұштастырғың келеді. Енді бұл мамандықты қозғап отыр ғой, Альмира. Жақсы, рахмет. Тима Расылбек, сіздерді сабырға шақырам және де енді бір сұрақ. Сіз жаңа айттыңыз, мен ағаларым Димаштың Торғайдай шырылдатам деген сөзіне, енді жаңағы білмеймін ғой, енді кезінде араластым дедіңіз, кезінде танысқан, бірге жүрген дедіңіз ғой, енді ағаларыңыз болып келеді деп ойлаймын, және де сізді қорғап тұрса, демек ағаларыңыз. Және де сіз айттыңыз, Димаштың бір сөзіне қатты ашуланды да, соған бола келіпті, бірақ Тиманың қатысы не бұл жерде? Енді мен ол жігіттерді шыны керек Тимамен сөйлескенін білмедім. Кеше маған кел біреншін айтып атыр. Мен кегенін білдім ол жігіттердің ше. Кегенін білдім, мен бірден алып кетуге тырыстым да шығып. Мен кетуім керек, осындай жігіттер келіп тұр, мен алып кетуім керек деген сияқты қылып ше. Оған куә адамдар бар. Ал бірақ Тимамен сөйлескенін шыны керек мен білмедіңіз. Демек нақты ол кісілер Димашқа келген бе, әлде... Нақты негізі сол Димашқа суп ұстап қалған ғой негізі. Димаш, сізге айтты ма, жолықты ма? Иә, о жерде болды бұл әңгіме, естідім. Біріншіден ол Димаш менің қасымда тағы бір азамат бар. Нұрсұлтан екеуміз іздеп келген екен, солай естідім мен. Нұрсұлтан екеуін көрсетіп шырылдатам, мен ол бағанағы Расылбек үйтіп сөйлейтін кім екен олар. Осыдан сасам бүйтем, сөйте қалам, бүйте қалам деген ағалар келген екен. Естідім оны, мен естігенде көп уайымдап, бір қат сөзін қабылдаған жоқ пішіне керек. Бірақ енді қазір айтып отыр ғой, енді суып ұстап қапты, бүйтіп қапты деп, нерде мен ата-анам көріп отыр, анам бар өзі, нерде уайымдайтын бар, нерде мамам айтып қой, мен уайымдамаңыздар. Ондай жігіттер келетін адам, ол давно келіп қоятын еді, ол до конца келе алмайды маған. Сол себепті ол келетін жайт та болады, келмейтін де жайттар болады. Сол себепті егер де олар достойный адамдар болатын болса, бұл келетін дүние емес ішіне керек. Егер де достойный бағанағы ағылдар болатын болса, сол себепті бір қызық қолап, мына қосылайтын адамдарын көрейік деген ниетте бір біз іздеп жүрген жөндер ма деп ойлаймын енді біріншіден. Екіншіден мен кеше бұл теманы эфир шыққан соң барып сөйлестік Расыл екеуміз, иә? Сөйлестік, Расыл өзі айтты да, брат, мен ол бағанағы ағаларыма айттым, ол бүйтіп қатты ушықтыратын дүние емес. Арсы берсі деп сөйлестік, бұл смело сөйтіп айтсаң болды, ештеңесі жоқ, келсе келе берсін деген секілді қып екеуміз кетіп қалған жөніміз бар. Атак айтарым осы менің. Енді сен айтарыңмен біттің ғой, просто мен қазір бағанадан бері сөзінен енді түйінді жасадым. Мен бұған екі рет келдім далада да. Осы жерде тема қалай бітті? Сен маған әдебиет жаттап келді ма, аттап келді дедің ғой, содан кейін мен саған далаға барғаннан кейін жаттап келдің бе? Мен әдебиет оқымаймын да. Қазір қалай сөйлеп жатсын, лично қазір мен жарнамада шығам далаға, сол кезде мен сенімен басқалай әңгімелесемін. Мен білемін ғой, сен далада менімен қалай әңгімелесесің, брат, брат деп. Сен де білемін ғой, қалай әңгімелесетініңді. Мен эфирде кім менімен қалай сөйлеседі, мен де сыртта тура сондай тонмен сөйлесемін. Қара, енді мен саған айтамын, үшінші рет сұрақ қойып жатырмын. Бірге бір көріп қоямыз ба? Мен саған айттым, рингте көрейік, залда көрейік дедім, Альмира ханым. Мен тағы да қайталап айтамын, бір минут. Сіз кеше, менің есімде барда, сіз кеше Айбекке қарсы шықтыңыз да, сіз мына жерде Нұрболатты төмен түсіріп, бір шапалақ бердім деп намысын таптадың дедің. Енді қазір не деп отырсың? Сыртқа шыққаннан кейін сен басқаша сөйлейсің, төбелеспеймін деп айттың деген сөздің өзі Расылбектің абыройына тиеді ғой, ол жігіт ретінде негізінде. Спорт жағынан көрейік. Жоқ, сіз басқаша айттыңыз ғой, сіз айттыңыз, төбелеспеймін дедің ғой сен. Сен өзің жаңағы әлсіз көрсеттің ғой деген ол мазақтау ғой. Сен демек төбелеске жоқпын деп айттың деп мазақтап тұрсың жігітті. Мен көшеде деп жатқан жоқпын, залда деп жатырмын. И сосын мен бұны тексеріс мағынасында айтып жатырмын. Бұл енді мен кеше күйеу балағы балайын деп жатсың ба? Кімсің мен тексеретін? Күйеу балағы балайын деп пе едің? Күйеу балағы балайын деп жатсың. Алам иә, Зарина біздің қызымыз. Жоқ иә, мына жақта айтып кетейінші. Сен әкесісің ба, Зарина? Менің қарындасым ол, менің жерлесім. Біз жағам сен күйеу бала боласыз. Енді қараңыздар, мынандай жағдай. Қазір мен до конца сөйлеп алайын. Просто мен қол алғаннан кейін неге ол жабылған қазан жабылмайды? Сен ағаларың маған келіп әңгіме айтады. Тем более сен менің құрдасымсың. Неге сен өз сөзіңе жауап бере алмайсың? Сол маған ішімді жандырады, неғып түсінбейсің? Жоқ, жарайды, Тима, оның ағалары кім? Расылбек
Sen mıncağda Tima özümüzden birge oturgan inimiz koy, sen erkekşi onkı dürüst emes, ol senin kurdasın ba? Sen omen birge bir sölesuğun gerek dürüst ba? Ağaların bolsa, ağaların bizge şağır, bizden kuralpastar eken koy, bağırım ya? Tura tur, sosun jane Tima'nın da bol jağı dürüst emes, sen namıstanıp, kökreğinde kere botsun koy Tima ya? Birge bir jekpe jekke şağırıp, sen bol Rasulbekti jekpe jekke şağırganşa bağırım, kızıngdı tartıp alğan, mına Arslan'dı nege jekpe jekke şağırmaysın bağırım? Arslan, keşke sparing köremiz. Жо, уақытым жоқ мен Арина мен дейсің. Көрдіңдер ме? Болды. Жоқ, былай десеңіз, Айгүл деген айтады. Негізі мына жерде тыңдап отыра берсек, мына әңгіме эфирдің соңына дейін болатын сияқты, иә? Және де алдыңғы жолы мен Расулбек келген кезде айтқам, өздеріңнен жақсы сөйлейтін жігіт келіп кетеді, барлықтарың шырылдап кеттіңдер дедім, иә? Ол рас. Қараңыздар, келді, әдемі әңгімелер басталып келе жатады. Мына жақтан шықты дағыны Тимур өз әңгімесін айтып жатыр да енді. Бірақ шынымен мына жерде бір тәтті әңгіме, бір жақсы нәрселер естиміз, таңсыққа қатысты дегенбіз. Бірақ өзінің нәрсесін енді ер азамат ретінде ақыр сыртта болма, сол дүние неге сыртта шешпеске Тимур? Оның жақсы үшін эфирге келіп отыр. Рахмет Айгөлек, өте дұрыс айтасың. Және де менің ойымша Расулбек барлығын дұрыс түсіндіріп отыр. Білмей қалдым ағаларымның келгенін дегендей. Бізде жарнама, жарнамадан кейін Расулбек пен Заринаның ара қатынасы жалғаса ма жоқ па? Тима өзінің сөздерін соңына дейін айтамын дейді жарнамадан кейін. Қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық. Ортада Зарина және де үміткері Расулбек мырза келіп отыр. Кездесулер керемет болған сияқты, қызықты оқиғаларға, киноға кірудің өзі бір әжептеуір дүние болған екен. Енді бас қатты болса, аяқ тәтті болар деген үміттеміз. Және де бізде ау Айбек. Сұрақ айтсын, сұрақ қой. Расулбек, қош келдің бауырым. Келгелі бері негізінде дұрыс көз қараста болатын Расулбекке, бірақ осы уақытта уже андай бір сомнение бар да, келесің да сразу қатысушылардың біреуі мынандай сияқты деген сияқты бізге сразу атыла кетесің да, вообще бір таныстық әңгімелерің жоқ ортадашы. Таныстық жайлы не болып жатыр соларды айтсаңдаршы, не әңгіме қайта қайта ерегіс төбелес басынан бастап айтып жатсыңдар уже бар ғой. Мына жерде тұр в натуре, айтасыңдар ма екеулерің таныстықтарыңды айтыңдар. Ол әңгімені брат кішкене былай жан жағыңа қарап тұрып сояққа айтқан дұрыс болар еді негізі, ерегіс төбелес туралы. Жоқ, енді Тима сұрақ қойды, одан кейін жауап берді ғой. Өзінен өзі отырып алып Расулбек бастаған жоқ ол тақырыпты, біз сұрағаннан кейін бастады. Сыртқа Тима алып кетіп едіңіз, бәрі шешілді ма? Дұрыс шешілді ма? Не болды? Оңынан болды ма? Иә, иә, бәрі нормально. Болды. Қайтадан түсіндірді, мен түсіндім. Бұл жігітпіз ғой енді. Жақсы. Нұрсұлтан? Бір айтқанға бірден түсіне қоятын жігіт. Күш атасын. Неғып олайын? Не деп мен провокация шығарып отырмын? Жоқ, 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 жоқ. Сөйлеме, бол. Жоқ, жоқ. Қазір сен қасыңа барамын да. Сөйлеме, бол. Тыныштал, тыныштал. Жоқ, ол сізге нақты не деп айтты? Ештеңе деп айтқан жоқ қой нақты. Мен ішін просто. Мен өзің айттың ғой. Өзі түсіндірді дедім. Мен айттым иә, түсіне қоятын бала екен. Онда тұрған не бар? Просто айт. Мен провокация шығарма. Шынымен айт. Провокация емес, өзіңді провокация қабылдама, брат. Просто мен айттым, сенің айтқан әңгімеңді дұрыс қылып тағы айттым да өзіңе. Болды, сол ғана, брат. Сен оған бір провокация, мен провокация емес. Мен саған қалай спокойно сөйлеп отырмын? Расулбек, сізде енді провокацияға шақырмаңыз расымен де. Просто менде мынандай қайтадан ішім ашиды да, далаға шыққанда тонын басып кешірім сұрайды. Былай істейікші, бір бірлеріңіз түсіндіңіздер ма? Иә. Түсіндің ғой сенде. Сен де түсіндіңдер. Аха, Нұрсұлтан. Тима, жаным, сол өзі еперке, өзі еркелеп ашуланып кетеді бірден. Иә, жас қой. Болды, болды. Тима, болды. Күш атасын танымас деген бар ғой. Мықтыны мықты деме дейді, басына оқ тисе ол да білінер дейді. Байды бай деме дейді. Жұт келсе ол да бірлер деген сияқты, керек емес бір бірлеріне аға тартып не істеп әдемі шешіндер. Сен де қатты провокацияға шақырасың бауырым, негізі бар ғой. Ол сенде бір профессионализм ба, білмеймін. Ал енді сендерге бір көшек, өйткені сен кегелі бері кегелі бері Зарина мен Тима екеуің ара қатынасын талқылап кеттік. Негізі былай шықты, сұрақ бар ма осы жұпқа? Сізде сұрақ бар ма осы жұпқа? Осы жұпқа әрине де сұрақ бар. Заринаның, былай қарасам, Заринаның көңілі бұл жігітте мүлдем жоқ сияқты менің көзқарасыма ше. Былайынан сырттағы әңгімеге ұнайтын негізі үміткер болса, қатысушылар айтып отырады ол үміткер туралы, былай болды, былай болды. Сөз арасында естіп қаламыз, Заринамен жақын араласамыз деп жатқан жоқпыз. Зарина, осы уақыт аралығында сен бауырымды қалай, қай қырынан таңдың? Үйдегілерің не деп жатыр? Сол жайлы бір әңгіме айтып берші. Үйдегілер екі жақта да не деп жатыр, сол туралы білейікші расымен де. Үйдегілермен бір ашылып әлі сөйлескен жоқпын үміткерім жайында. Бірақ келген кезінде айтқан, танысып көр, жақсы бала сияқты деген сияқты айтты ойларын.
Одан кейін шешім өзіңде дейді ғой ол кісілер маған. Сөйлесіп көр деп. Мен де айттым, осындай жақсы екен, өте бір ақылды, сондай кеңінен ойлайтын жігіт екен деген сияқты айттым. Бұлай ата-анамыздың көзқарасы бір қарсы деп айта алмаймын да. Әзірге барлығы нормал. Сіздің жақтан білмеймін. Иә, мен өзімнің әкеммен сөйлестім. Жалпы маған айтып жатыр, жақсы қыз. Жалпы айтқанда менің ата-анама қыз ұнап жатыр. Шыны керек, толыққанды ұнады. Толыққанды ұнады. Нұрдәулет. Ассалаумағалейкум бауырым. Енді шынымен де Анияның келген кезде тура жаңа Айбектің пікірімен қосылам. Келген кезде сөзінің барлығы түзу болып солай болған еді. Енді өзіне қарай айтылған пікірлерге ол қарсы жауап беріп отты ол кезде. Ал қазір саған Айбек бауырым тура сөйледі. Ал сен оған да қисық жауап беріп отсың да. Сен как будто осы жерге Зарина үшін емес, шынымен де эфирдің алдында балалармен ерегісу үшін ғана келесің ба? Кеше де келесі алдында балаларға, так балаларға мен сұрағымды қойып алайын. Сезім онда ештеңке жоқ па деп. Неге өзің андай бір тәкапар адамдар болады ғой. Примерно сондай болатын да бауырым. Ал мен айтайын, Зарина саған айтайын. Шынымен де біз қатысушылардың арасында барлығы үміткерлер жайлы әңгіме қозғайды. Андай енді ұшқындар, ұшқындар сондайлар бар ғой. Сол әңгімені қозғайды. Бірақ Заринаның тарапынан ондай жоқ. Былай айтатын болсам, негізі екеуі мүлдем жараспайды. Жас жағынан болсын, мінез жағынан болсын, қай жағынан қарасақ та жараспайсыңдар. Альмира хан, менің ойымша бар ғой, Нұрдәулет дұрыс айтып отырсың. Бірақ Нұрдәулеттікі кішкене бір ішінде қызғаныш сезім ба, бір сондай бірдеңе сияқты көрінеді ше. Заринаға деген, может, бірдеңесі бар ма деген ой өзіме лично қалыптасып тұр. Мен де осы жерде қосып кеткім келіп тұр. Заринаға тікелей сұрақ қойғым келіп тұр. Қазір Нұрдәулет сөйлеп жатыр ғой, өз ой пікірін айтып жатыр. Сол кезде Заринаның бір көз қарасы жерге қарап, былай майысып, сызылып, мимикалары. Зарина, саған тікелей сұрақ. Енді біз білеміз ғой, сен көбінесе балдармен бұл жерде TikTok түсіресің, бірақ Нұрдәулетке келгенде сен сәл бүйтіп майысып отырсың да, сол майысуыңның себебі неде деген сұрақ қой менде. Ал, сұрақ. Жоқ, енді қыз болғаннан кейін любой қыз сызылады ғой, дұрыс қой. Иә. Yeah. Ал менің айтып отқаным ол пікір. Пікір ретінде қабылдыңдар. Онда ештеңке жоқ просто. Ал мен Альмира хан таңертең көргенімді айтайыншы, таңертең Зарина екеуміз тамақ ішіп отырдық. Нұрдәулет тамақ ішіп болған, бірақ кетеді немесе ол кісі мен тосып отырған сияқты, Айжан қашан тұрады деген сияқты көзқарастарын алмайды да. Сондықтан араларында иә бір неме, бірдеме бар секілді. Ал мен енді айтып кете салайын, қош келдің, Расулбек. Енді Зарина мен Нұрдәулеттің араларында бір нәрсе бар деп мен де ойлаймын. Өткені қазір бағана жарнамада бәріміз далаға шықтық. Сол кезде Нұрдәулет Заринаға бір нәрсе айтып тұрған мен көрдім. И Нұрдәулеттен сұрасам, не айттың? Соттың алдында жауап берейік. Нұрдәулет, не айттың деп тұрған маған. Мен былай айттым. Бұл кезде үміткер де сыртта жүрген. Мен олар енді аяқта әңгімелесіп отыр ғой, уайымдама, ондай ештеңе болмайды, төбелеспейді. Ерге адамдар ғой, сөзбен шешіп жатыр деген сияқты, просто сондай әңгіме айттым болды. Қатысушылармен айтып кетейінші, өтініш. Негізінде біреу келген кезде, үміткер келген кезде осылай кастың қатысушыларының арасында қосудың ешбір қажеті жоқ. Мен ешқандай да нәрсе екеуінен жалпы байқаған жоқпын. Былай енді бізде бар ғой, бүйтіп бір-біріне қарап сөйлеп қалса бітті, қосып бастап кетеді, ондай нәрсе істеудің қажеті жоқ. Қазір үміткері бар оның. Иә, еңлік сіздің қолыңызға не болған? Кеше бәрі дұрыс еді ғой. Иә, негізі кеше эфирдің ортасына таман сұрамып кеткен болатынмын. Кеше қызулықпен онша білінген жоқ болатын, бірақ түнде ауруханаға баруға тура келді. Кішкене бір трещина сондайлар болған екен. Неден болды деп ойлайсыз? Кеше Тимур мен Айбектің төбелесінің ортасына сығалып қойды деп естідім. Мен Альмира ханым жаңа Макоштың сұрағына жауап беріп кетейінші, үндемей жұтып отыра берсем отыра беремін ғой мен. Мен ешкімге білесіздер негізі майыспаймын, мына жерде отырған любой жігіт айта алады. Мен ешқандай жігітке повод бермеймін, ешкіммен сөйлеспеймін. Сөйлескенде бауыр ретінде ғана, осында қатысушы ретінде ғана сөйлейтінімді білесіздер. Артық ешкімнің алдына майыспаймын. Мен жақсы, өзіңіз ешкімге жаңағы енді үміт бермеймін деп жатырсыз ғой, бірақ Нұрдәулеттің тарапынан сондай өзіңізге деген жылылық байқадыңыз ба? Қыз енді сезеді ғой бәрібір, кімнің тарапынан болса да, қандай бір енді қатысушылар бекерден бекер қосып отырған жоқ деп ойлаймын енді. Жылылық.
Bilmiyim ben baykamadım. Barlı kızga birdey qaraytın. Birdey qaraytın. Negiz qatsuşlar şey bir iki merde sürüsüp qaldı deyip qosa berdin qayıt joq. Şinde kerek bar emes pe? Men de sürüsem misal, ne ağ men qospaysındar, ne ağ Nurdaulet degende, Zarina öz baykaysır köp sülemeytin qız. Osa bizdin aramızda tamaşkende de bay sırtada jürgen kezde. Sol sebepte Zarina bütüp asıp tasıp ümitkerin aytıp oturatın yerde endi ağmege jaqsı qızlar bar, biraq o Zarina onda emes. Sol sebepte aytpayt dep oylaym. Bul ne bolsa da içinde saqtap sezimlerin o sayğa çıqqan kezde körsetip dep oylaym. Men ayta ketsem ala ma qos söz? Ayta ket. O şerde ayta ketetin da, osı qatsuşlar deyim da, sizler özleriniz bir-birinizden bir qoslasızlar. Ekinciden bäri sırttay toqtay, joq, dakan saytayış. Eñişi ekinciden özlerin qosasızlar deyim da, endi mına jaqta 20 qatsuşu bolsa, onı bir-birine qosıp alsınlar, qalğan 10 adama qaşan ümitker keled, osıdan keyin. Жоқ, Ләззат, мына жерде Расул туралы болып жатыр ғой жаңа. Расул туралы айтқан, наоборот, айтқым келеді да, біздің жаңа Нұрдаулет айтып жатыр, Айбек айтып жатыр. Басында келдің, сен басқаша болдың, қазір басқаша болып кеттің. Жоқ, бұл бала басында келді ма, тіке сөйледі ма, қазір де тіке сіздерге отвечать етер. Соны көтере алмайсыңдар ма, тұптыныш отырыңдар деп айтамын сіздерге. Наоборот, жақсы сөйлеп жатыр бұл бала. Маған наоборот ұнап тұр. Қолдаймын сізді. Тіке жүріңіз, осылай басыңызды көтер бірыңғай. Дұрыс сөйлеп жатсыз. Рахмет үлкен. Amina Hanım, ben de sana Celi'ye sorağımın toçkasını koyayım. Zarina, sizin sen Rasul Bek'e kadar kalay aşılı batırmadın, sen cevap vermedin. Burmaladın, üydüğüler işten kede batkan çok. Al senin arağı atmaz, aldın arağı atmasına kelir bolsak, bastalmaya atıp, sen atanalar turalı ortağa çıkarsın, sen engemen bastağansın. Onu bərimiz bilemiz. Ütken sen, birinci atanağımın akıldasam, men söylesem de özün ağzından çıkan derse. Yani bu yerde Rasul Bek zınaşı sağın kızık bulmayadır. Eğer sen atanağında bir anda, işkanday bir anda. Köz qarasın, ütken senlerde birinci gün emez. Senlerde birinci gün emez, ikinci gün emez. Sender özü break aptada boq qaldı, ortada jürgen derine var. Tek qana bir nerse talqılap atırıq, baldarın tek etiresin, tek etiresin. Al mıyaqta өздеріңе қатысты сұрақ айтсақ, сендерде ешқандай прогресс жоқ. Өте орынды сұрақ болды. Мен өткен таныстықта ата-анам ол кезде, менде бірінші таныстық болды ғой, ұзағынан болған. Сол себепті ол кісілер қатты уайымдады да, бірінші рет болғасын. Қалай болады, зерттеп сол кісінің сөздеріне қарап мән беріп, өз ойларын айтқан болатын. Бұл жолы да негізі бір мен айттым да, бұдан кейін қатты бір көңілдеріңіз қатты алмаңыздар дедім да. Бұл таныстық алаңы, танысып көреміз. Жақсы бала болса, жалғасып жатса, барлық жақсы болып жатса, кеңінен сіздерге айтып беремін деген сияқты. Олардың да пікірін естігім келеді әрине. Ол жерде бір қызығушылық жоқ деген сөз емес. Жақсы жағынан көрсетіп жатыр, жақсы жағынан танып жатырмын. Әзірге бірандай бір мені керетеретіндей қасиеттерін көрген жоқпын. Өзім бір қашатындай нәрселер көрген жоқпын. Сол үшін барлығы жақсы деп айтып жатырмын. Өздерінде көріп отырмын. Алып қоса кетем бола ма? Қазақта бір керемет сөз бар ғой. Керуен кері айналса, ақсақ түйе алдына шығады дей ма? Бір әйтеуір үміткер келген кезде алдына шығып қайта-қайта бір жаңағыдай ұшқын ашылама тағы бір-біріме қосып зачем олай деймін да. Базар жоқ. Істейтін адам болса үміткер келмей тұрып істейтін еді ғой. Значит бір эфирге ойнату бола ма, бұл жерде камераға қайта-қайта көрініп қалу ма, бір сондай ғана бір нені көремін да менше. Енді Расулға айтайық, қайтадан біз жаққа қарай атылып ат. Сен қазір ғана айттың ғой, бізге сөйлеме. Бұл жерде Нұрдаулетті айтып, бәріміз айттық, болды. Мың адам айттым нәрде, жауап тастадық, бір-бірімен қоспадық. Бұл жабылды ғой, оны зачем сен қайтадан бізге қарай искра тастап атсың, от болған кезде сен қайтасың. Неге біз айтсаңызшы, таныстық, қайда бардыңдар, не істедіңдер, не жедіңдер, не іштіңдер. Кім болды қастарында, кіммен танысты деген? Әрбір адам өз пікірін айтуға құқылы дейтін бар еді ғой негізі. Сол өз құқығымды пайдаланып, өз пікірімді айтып жатқан жайым. Иә, енді әр адам өзінің ойынан да хабар береді ғой. Сол үшін де сондай пікір айтады деген сияқты ғой. Жақсы, Расулбек, таныстық жалғаса ма, Зарина? Иә, жалғасады. Жалғасады, Расулбек, өте енді қалай айтсақ екен, қазақ тілінің нағыз енді қазақ тілін дамытып жүрген, қазақ тілінде сөйлеу керек екенін көрсетіп жүрген жігіттердің бірі нағыз майын ағызып сөзді кереметтей айтады. Мен оған ризамын. Жәйінде бағана Тима айтып жатырсыз ғой, мен әдебиетті жаттамаймын деп. Керісінше, әдебиетті жаттаңыз, ол бір ерегескеннен әдебиетті жаттамаймын демеңіз. Өзіңіз үшін керек болады, өзіміз үшін керек болады. Әдебиетімізді, қазақ әдебиетімізді біз жоғалтып алмауымыз керек. Өте дұрыс айтасыздар. Таныстық жалғасады. Жақсы, мықты, таңғалдыратын кездесулер күтеміз. Сондай болсын деген ниетпен сіздерді шақырамын. Зарина, сен жайғасың. Тамаша.
Al bağdarlamanı jalgastırayık. Jalgastıru üşin jaña atı köbirek esilgen Nurdaulet ortağa alıp alsaq. Nurdaulet, keliniz. Нурдаулет, ортаға шығуға дайын емес болып қалдың ба? Ассаламу алейкум. Иә, ойлаған жоқпын. Ойламадың ба? Иә, жараспайды деп ойлап отқан ғой, қалай жарасады деп. Жарайды, сен өз-өзіңе келе бер. Ал біз нені көрсетсек, белгіні көрсетіп алайық. Тимурдың қолында белгі. Тимур, белгіні көрсетсең. Аха. Бұқар жырау қыстың күні терезеге түседі қырау. Менің сезімім аренаға әлі барау. Бұқар жырау жазып алыңыздар, қымбатты көрермендер. Нұрдаулет, кездесу болып жатыр ма? Арай жан қалай? Арай жан. Арай жан. Барлығы жақсы бізде. Барлығы жақсы. Болып жатыр фото, видео барлығы бар. Ол келді ма? Ашулы дейді ғой ол кісі. Сәл азды-мазды ашынып тұр дейді. Ашудың бір себебі бар ма? Шықсын онда айтсын, неге ашуланып тұрған. Шыққанда енді айтамын деп отырсың ба? Иә. Той, ендеше. Иә, құрметті көрермен, бізде жарнама, жарнамадан кейін Арай не үшін көңіл күй жоқ? Жалпы Нұрдаулет екеуі кездесті ма, жоқ па? Жарнамадан кейін бірге білеміз. Көрмен жарнамадан оралдық, және де Нұрдаулет ортаға шықты. Арыстанда белгі бар екен, арыстанның қолында белгіні тыңдап көрейікші. Не деп айтады екен? Ақыртас бекінісі арыстан дәлелдейді, қалай болу керек жүректің серпінісі. Артымда отыр Нұрболат пен Тимур, папалямдар арыстанның екінісі. Арыстан біздің папалям ағамыз. Жоқ, бір аға болатындай бірдеңе істеп беру керек қой, аға деген атқа лайық. Сен арсын, маған максимум кім боласың, маған бауыр боласың ғой сен. Хорошо, мен аға ретінде сендерге кешке эфирден кейін екі агуш алып берейін. Енді арсын, арсын қыз тарталудан мастер ғой. Басқа вообще айтасың. Жоқ, қыз өзі таңдады емес пе? Әлі кешірмес қой арсын, маған да қадамдар. Егіз бар ғой, мен Тимур саған бірдеңе айтайыншы. Тартып алу деп айтқан жоқ, аяқта тартып алған жоқ, өзі келді біріншіден. Екіншіден, сен аяқта өзің кетіп қалдың, ә? Кетіп қалдың да сен таппай қалдық. Сосын мен саған айтам, проблемадан Тимур қашып құтыла алмайсың. Проблеманың бірақ шешімі бар. Мен ойладым, арсын. Шешу керек. Болды. Қашып проблемадан құтыла алмайсың, тек шешу керек. Екеуің сәлденен шығасыздар. Одан кейін әңгімелесеміз асықпай. Артынан арсын шығама деген ғой. Сөзіне қарсы шыға алмаймын. Сіз арсын емес, Аринаны күткен шығарсыз. Жарайды. Арайды шақырып алсақ. Арай, келіңіз. Қош келдіңіз, Арай ханым. Жүрісіңіз өзі ерекше бір кино. Приветик. Саламатсыз. Саламатсыздар ма. Көңіл күйіңіз қалай, Арай? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Туған күнің қалай өтті? Керемет. А сіздің туған күніңіз болды ма? Иә, кеше. Өткен туған күнім мен. Кеше туған күніңіз болсын. Туған күніңіз құтты болсын. Рахмет. Жүз жасаңыз. Рахмет. Бақытты жүректен құттықтаймын. Аха. Рахмет. Содан туған күніне бармадың ба, Нұрдаулет? Кеше не? Шақырмадың ба әлде? Жоқ, туған күні 12-ден кейін құттықтадым. Құттықтадым просто, бірақ та телефонмен. Аха. Бірақ та кеше эфирден шыққаннан кейін менің көңіл күйім анау өлең бар ғой, ешкімді де көргім келмейді көңіл күйім осындай деген. Иә, сол жер болды да. Сразу үйге бардым да, үйге 2 сағатта жеттім, пробкамен өтті зорға дегенде. Үйге бардым да сразу ұйықтадым, мүлдем көңіл күйім болмады. Өтірік айтады Альмира ханым, ол өлең болған жоқ. Қандай өлең болды? Қандай тағдырым жалғызымсың. Сол өлең болған еді өзі. Машина содан кейін Нұрсұлтанның. Нұрдаулеттің настроениесі айналып кетті да, сөйтіп үйге айда деді. Сосын Альмира ханым тағы өтірік айтады, 2 сағат емес 3 сағатта жеттік. Иә. Күшті ақпарат, рахмет. Сіздерден ешкім сұраған жоқ негізіше. Минутын айтып берген ба мына? Жарайды, содан сол болды негізі. Кездесу болмады. Алдындағы эфирден кейін
мен ол кезде мән бермеппін негіз шыны керек. Ол жерде болып отқан әңгімелер, ол жерде орысып отқан анаяқтан мынаяққа, мынаяқтан анаяққа. Енді қасымда отқаннан білінбеген ғой. Эфирден шыққаннан кейін қарасам шыны керек уже неше түрлі пародиялар кеткен екен. Мен ол жерде отырып қорғап едім ғой негізінде. Сонымен комментарияның астына Нұрдәулет енді керек осы ме еді, анау мынау деген көп негативтер кетіп жатыр менің өзіме ше. Бір жағынан сол бар, өзім бір тартылыс болмады шыны керек. Сол пародиялардан кейін? Сол бар, одан бір өзім бітпей жатқан шаруам бар. Оның саған не қатысы бар пародияның? Түсінбедім. Сен пародировать еткен жоқпын ғой? Жоқ, біліп тұрмын ғой енді. Бірақ маған, мен өзім серьезный жігіт екенін білесің ғой. Иә, білмейсің бәлде. Арайхан? Мен серьезный жігітпін, маған серьезный қыз керек. Мен өте серьезный қызбын негізінде. Альмира ханым айта кетсем ғой. Ал сені кешіріңіз, мен онда танымай қалыппын. Альмира ханым, осы жерде қосып кеткім келіп тұр. Енді алдыңғы эфирде сыйластық танытып үндемей отқан жайым бар еді. Қазір енді сырттай не көріп отырмыз? Нұрдәулетті танимыз ғой. Серьезныймын деп жатыр. Алдыңғы ара қатынасындағы қызды да білеміз. Мен қазір Арайға қарап не қарап отырмын? Сен жар іздеуге емес, саған Арай мүмкін циркке бару керек шығар. Себебі жарайды, ол пародия салдың, біздің қыздардың шамына ол тимейді, себебі біздің қыздар всегда на голову выше жүреді. Ондай ақымақтыққа мән беретін қыздардың қатарынан емес. Сен қазір енді ойлап отқан шығарсың, мына жерге келіп, бүйтіп майысып, бір ер азаматтардың көңілін аударамын или күшті халыққа көрінемін деп. Бірақ сен сырттан, как анам, клоундар болады ғой, саған тек қана мына жерге мұрныңа қызыл. Мен циркке келіп отырмын ғой, Мадина. Цирк осы жер емес пе енді? Сендер кімсіңдер сонда? Түсінбедім. Түсінбедім. Сен өздерің клоунсыңдар. Мені клоун дейтін сен кімсің? Альмира ханым, жоқ, рахмет. Сіз түсінбедім, цирк деп бізді айтып жатсыз. Түсінбедім дегенде, Альмира ханым, сіз Мадинаны жақтамаңыз, иә? Жоқ, тоқтай тұрыңыз. Айтып отыр, өзі атылып отыр. Жоқ, Мадинаны жақтап әл бастаған жоқпын мен. Мен ешкімді жақтамаймын да. Мен жобаны айтып жатырмын. Сіз цирк деп не үшін айтып отырсыз деп отыр. Айтайын да енді міне. Мадина, мен отырмын, я? Мадинаға бір ауыз сөз сөйлегенім жоқ мен. Өзі бірінші бастап, сен циркке келдің ба? Сенің аузыңнан шықты цирк деген сөз бірінші. Ол өзі бірінші айтты, я? Мен енді ответке беріп отырмын. Өзі клоун. Оныңда тұрған не бар екен? Жоқ, өзі болғанда өзің деп жауап беру оңай ғой, бірақ мен циркке келдім ғой деген сөздеріңіз сіздің жалпы сіз жобаны айтып отырсыз ғой. Жоба болғанда мен кейбір қатысушыларды айттым. Ау? Кейбір қатысушыларды айттым, барлығын емес. Мысалы? Мысалы, меған айтып отырған Мадинаның өзіне сол ответка. Өшеде сөйіп жерсен бола ма? Алдыңғы жолы кейін кезде мен үндемей отырдым. Енді бұл үміткер қыз келіп жатыр, енді үйрен самай жатқан шығар. Нажата итақ қыздармен ұрсып жатқаннан кейін жақсы сөйлейді екен деп негізі ойлағанмын. Бірақ қазір өз-өзіңізді кәдімгідей түсіріп тастап отырсыз. Бірнеше адамдар бар деп сіздің орыныңызға жете алмаймын ешқашан айгүл. Жоқ, тұра тұрыңыз. Ешқашан жете алмаймын. Мені тыңдаңыз, мен сөйлеп жатырмын. Сіз сөйлеген кезде біз тыңдадық. Сіз келіп отырмын ғой деп отырсыз ғой, иә? Сіз негізі басқа жаққа, басқа адреспен кіріп кеткен сияқтысыз. Бұл жерде негізі адамдар өз жарын тауып, үйленіп, тұрмыс құрып кететін жер. Шатасып кеткен сияқтысыз. Онда неге сіздің үміткеріңіз жоқ? Тыңда. Онда неге сіздің мүлдем үміткеріңіз жоқ? Тыңда. Жай отырсыздар ғой? Сабыр, сабырмен сөйлесіп, сабырмен, сабырмен. Бұл жерге сен пародия жасауға, өзіңді көрсетуге, сонда мен шынымды айтсам, сен кіріп келатқан кезде, сіз өзіңізді көрсетуге келген жоқсыз ба сонда? Қорғағым келіп отқан, ей жабылмаңдар, үміткер қыз болмысы осындай дегім келген. Бірақ сен кешіріңіз мені. Сен ше, ренжіме, таза аферисткасың. Таза аферисткасың. Сен осындай тірлігіңмен, иә, аферисткасың. Вы на личности не переходите, тоқта, мадам. Сен неге онда отырған жеріңді цирк деп отырсың? Аферистка, клоун, тағы не айтасыздар? Альмира ханым, сіз үндемей отыра бересіз ба? Қатысушылар үміткерлерді осылай түсіре бере ма? Сонда маған мен жалғыз өзім отырмын, иә? Мына жерде шакалдар сияқты бәрін маған жабылмайсыңдар, сол дұрыс па? Шакалдарды сен өзің бастадың ғой. Айгөлек, рахмет. Айгөлек, рахмет. Атакуэшн. Сізге де рахмет. Сіз дауысыңызды мүмкін тоныңызды түсіріп сөйлейсіз. Кешіріңіз. Және де мен сізге міндет емеспін бұл жерде. Әрқайсының аузын жауып, сіз тоқта, сен тоқта деп отыратын. Мен көрейін деп отырмын, әңгіменің соңы қайда барады. Мен бір тоқтаттым, сіз мен аузымды жаппаңыз дедіңіз. Мен жақсы дедім, соңына дейін тыңдайын дедім.
Сіздің айтып отырғаныңыз дұрыс па енді? Дұрыс, мен байқағаным, Альмира ханым, үміткерлер бірдеңе айтса, қатысушылар сразу, неге үміткерлер сүмірейіп үндемей отырмайды дейді? Сонда үміткерлер үндемей ауызына қолмай отыру керек па? Олай ешкім айтқан жоқ, рахмет сізге. Жақсы, Нұрдәулет, кездесу болмады, не үшін? Айттым ғой. Жоқ, енді пародия салды дедің, бірақ оның кездесуге не қатысы бар? Соны айтам. Енді мен ол кезде жалғастырдым, бірақ та сол кезде шыққаннан сол эфирдің видеосын көрдім. Және де мен бұл қыздың контентін олай мән беріп қарамаппын, TikTok-ына да, Instagram-ына да. Бұл қыздың деп айтпашы, пожалуйста. Жарай, Арайдың. Жақсы, Нұрдәулет, енді жаңа Тиманың бір сөзін айтып қалды. Ол кісінің жүрегінде басқа ән ойнады, ойында басқа ән ойнады. Жаңағыдай жалғызым менің деген бір қырғызша әнді айтып қалдыңыз, иә? Ол жалғызым менің емес. Жалғызымсың деген өлеңнен кейін мен пробкада тұрып Нұриктің настроениесі түсіп кетті. Жоқ, оны қайдан естідіңіз ба, көрдіңіз ба, не үшін сіз қырғызша әнге қарай алып келе жатырсыз дегенің ғой? Жоқ, әжім бүйтіп өзіміз сондай өлең тыңдаймыз. Именно осы мелодия, өз настроение деген кетіп қалды Нұрекемде. Ол музыканы Нұрболат қойды. Сөйтіп қойды да, приколстап видеоға түсірді. Бірақ та мен ол кезде просто әшейін видеоға қарап андай не жасаған бар, андай кішкене күліп деген сияқты шы. Бірақ та менің көңіл күйім ол нәрсеге түскен жоқ. Нұрдәулет, басқа документация жағынан өзімде бір мәселелер болып жатыр. Мен сөйлесем болады ма осы жерде? Айражан, қалайсың, қош келдің. Айражан, өткенде мен сені қолдадым, жерлесімсің деп, иә, дұрыс па? Енді мына жақта сен келіп отырсың. Біріншіден сен өтініш деймін да, сен өтініш. Біріншіден сен жүргізушіні сыйла, қатысушыны сыйламасаң да. Өзің ренжіп жатсың да? Айтып жатсың, мені личныйыма өтіп, тоқтайтыншы Айражан, өтініш тыңдашы. Сен айтасың, личныйыма кетпе деп. Сен бірақ біздің личныйымыз кетіп жатсың ғой, шакал деген жаман сөз. Екіншіден Айражан, мен сізге қатысты айтқан жоқпын, Ләззат ханым. Жоқ, Айражан, келмесіз мына жақта отырсыз. Біз бәріміз сіз Ләззат. Не ол бәріңе одно и то же нәрсені айтып жатсыңдар ғой, түсінді ғой, болды. Бәрің бір нәрсені айтып жатсыңдар. Айтып жіберсем бола ма, пожалуйста? Саламатсыз ба, Арай? Қалайсыз? Саламатсыз ба, Регина? Мен айтқым келеді, Альмира ханымға өйтіп айтып керек емес. Она всегда за справедливость. Ешқашан ешкімді ол жақтамайды мына жерде. Регина, мен жақсы көріп қалдым ба? Мен пародияны көрдім. Қараңызшы, мен айтып жіберейін. Регина, мен жақсы көрдім. Мен тыңдасаңызшы енді, мен сізге сөз беремін қазір. Пародияны көрдім. Шыны керек, Аля ханым сіздің мамаңыздай жастай. Жоқ, мен мамаммен жасты емес. Жоқ. Сіз бар ғой, ана далада да андай садикте ойнап жүретін балалар бар ғой, 10-5-7 жастағы андай деп. Ну, это было, честно, ужасно, некрасиво. А сосын мен Арай ханым сізге бір сұрақ қойғым келеді. Тихо, сізге бір сұрақ қойғым келеді. Вы под чем-то или как? Регина, мен Регина, рахмет. Ма неге маған дей бересіз? Қойсам болма? Сұрақ қойсам болма? Аха. Жоқ, рахмет, Арыстан. Аха. Ара, саламатсыз ба, Арай ханым? Саламатсыз ба, Арыстан мырза. Мен қалай сөйлеп отырмын, нормально сөйлеп отырмын ба? Күшті естіліп жатыр, иә. Сізге ұнап жатыр ғой, самое главное, мен сөйлеп жатқаным, иә? Иә. Болды, соны шешіп алайық басында. Хорошо. Тағы екеуміз ұрысқалып жүрсек? Жоқ, екеуміз ұрыспаймыз. Екеуміз ұқсайтын сияқтымыз жерде. Өте қатты. Арсан, Арыстан, өте қатты ұқсайсыңдар екеуміз. Сол сразу маған келе салу керек еді негізі. Иә, сөйту керек еді. Сол жерден қате кеткен ғой, сізде екеуміз күліп отыр жедік осы жерде. Сіздің өзіңіздің айнаңыз бар ғой. Жоқ, сол кезде босымен соққы қалдым да, әттең сол кезде босып қалғанда екеуміз жалпы енді сыртта сізді екеуміз кәдімгідей тәрбиелеп сізді нормально қылып кіргізетін едім. Арыстан мырза, өзіңізге көп алмаңыз. Сабыр. Өзіңізге көп алмаңыз, Арыстан мырза. Тәрбиелейтін болсаңыз өзіңіздің қызыңызды тәрбиелеп алыңыз бірінші. Егер қызым болса, конечно, тәрбиелеймін. Жалпы енді бұл сөзді маған сіз менімен жүрген кезде айтсаңыз дұрыс болар еді негізі. Мен сізбен жүрмеймін ешқашан да, өліп қалсам да. Жоқ, жүрмейсің ғой. Я тоже не собираюсь деген сияқты. А, да? По приколу сказал, да? Енді қара. Жарайды енді, мен қоя салын, неғыласың, мен анақта, сен неғытасың ғой енді. Сіз енді Нұрдәулетке келіп қойдыңыз ғой. Мен Нұрдәулет жайлы бірдеңе білейін деп едім сіз арқылы. Бола ма сұрасам соны? Жоқ, болмайды. А, хорошо. Енді өзіне сұраймыз ба, Нұрдәулет, әлде өз айтсын ба? Тағы да сұрап көрейін ба? Сұра. Кімнен сұраған келеді, сұрай бер. Енді біз Нұрдәулет жақында таныдық қой, мен жақында қатарымызға қосылды. Мен енді жігіт болғаннан кейін қыз бен жігітсіңдер ғой енді. Жігіт пен қыз болып сөйлескен кезде Нұрдәулет қандай екен, Арайжан? Соны бізге айтып жібересің ба? Біраз қыздардың жүрегі жаралы ғой осы жерде Нұрдәулет деп. Соны білгісі келеді. Жеке танысайын десе, сізбен зайнып болып жүр. Айтып жібересіз ба, Нұрдәулет қандай екенін?
Нурдаулет туралы айта алмаймын. Сонда кыска да нуска осындай ма сонда? Нурдаулет. Кыска да нуска булай айтайын. Нурдаулет пен бизде бир ак кездесуу болду. Ары карай эчтеңе болгон жок, биз таанысып дурс үлгүргөн де жокпуз. А кеше мисалы менин тууган күнүм болду. Просто сообщение мен куттуктап жиберди. Бүтөн адам сыякты. Биз тааныстыкта эмес, как будто просто Арай ханым негизи Instagram'дагы подписчиктерим сыякты болду. Арай ханым негизи Альмира ханым сураган жок аны. Мен сурап атыр эдим, маган карап айтсаңыз дурс болор эд. А, хорошо. А, сой болду да, бирок кездешүү болду. Содан кийин кеше тууган күнүм болду. Одан алдыңкы күнү да тууган күнү эмес болсо да, кездешкен жокпуз. Түшүнөм энди тууган күнүндө может жоголуп кетет надети бар чыгар. Бирок мен сонун түшүнбөдүм. Бизде кездешүү эч качан болгон жок, эч кандай болгон жок. Даже телефонмен звондап куттуктаган жок. Мен соң кичкене көңүл күйүм түшүп калды энди. Арстан мырза. Все хорошо түшүндүм. Арстан мырза. Арстан мырза. Мен Арайга сурак коюп кетсем болот мо? Арине, арине болот. Аракелди. Арай ханым, кош келдиңиз. Кош келдиңиз. Сиз менен кайтып сүйлөшүү керек экен жерде баарыбыз тапкан сыяктуубуз негизи, бар эмеспи? Сондагы сизге бир сурак койгум келип тур. Сиздин мамандыгыңыз кандай эле? Bunun niye katısı var? Yok, ben cevabı sizin kim ekeğinizi bilu maksatında sizin mamandığınızı sorup durmam. Bu normal bir sorak. Ben bu sorakka cevap vergim gelmeydi. Maman, cevap veremeyiz biz sonda ne de öyle... Okumağan kim aittin? Получается... Я okumağam. Енді... Еңіліктен Уэнсдейге ұқсайсың бейт билиш. Еңілік Уэнсдейсің ғой сен. Негізі Арай ханым, бұл жүрі кегенде екі нәрседен қателескен сияқтысыз. Бірінші, бағанағы Сержанды Нұрдәулет демес Арыстан таңдау керек едіңіз. Екінші, сіз мамандықты басқа таңдау керек едіңіз. Қаға десеңіз, сіз шынымды айтамын, мен шын жүрекпен айтып отырмын, істеген қылықтарыңыздың барлығы негізі бір өмірде мамандықты қателеспей көрек дейді ғой. Сол қателеспей бір циркқа түсу керек едіңіз негізі. Сонда сіз өз мамандығыңыздың үздігі болар едіңіз. Сізге косметологқа бару керек сияқты. Рахмет. Сізде әлі кеш емес, жап жасы сол маман тоқыңыз, мен косметологқа барайын. Какой привет, такой ответ. Ер жігітке мұндай нәрселер жарасады, ештеңесі жоқ. Қыздар, жігіттер, не үшін кішкене бір дұрыс әңгімеге көшейікші? Цирк несі, мамандығы несі? Кішкене әңгімені өзгертсек, махаббат туралы әңгіме айтайық дегендей. Я соғы жынды мен жынды болмай-ақ қояйық, короче. Регина, рахмет. Регина, олай сөйлеудің қажеті жоқ, неге барлықтарың жамылып жатсыңдар? Соны айтам. Ол кісі өзінде защитный реакция болып атыр. Кішкене түсінсеңдерші, сендер не? Ол кісі өзін солай ұстайды, сендерге жақтырмай ма? Ол это ваши проблемы, понимаете? Негізі бұл жерде данышпанданып, бәріне көрініп тұр. Қарындасымыз қалай келіп, қалай бізді бір адам ретінде көрмей отқан, ол бәрімізді көрініп тұр. Жәлде кірген кезінде мен ойлаған едім, пародия тұрған ештеңе жоқ, бізде түсіреміз ғой деп. А бірақ істеп жатқан қылықтарына қарағанда полный неуважение. Ну неуважайте, біз де сізді сыйламаймыз дегенде. Өткенде ол екі елді қорғап отыр едіңіз ғой, мен де сіздерді сыйламаймын. Болды, сыйламай ақ қой. Сыйластың өзіне. Арай ханым, сізді барлығымыз сыйлап отырмыз және де әлі де сыйлағаннан кейін әлі де отырмыз тыңдап әңгімеңізді, қылықтарыңызды көтеріп дегенде. Мен де Нұрсұлтан екі күн бойы сіз Арайды қорғап, шаң жуытпай отыр едіңіз. Бүгін не болып қалды сізге? Мынау бүгінгі адам бар ғой, адам бітеді екенде Альмира ханым бір 50-60 адам қолдап қойып, Арай, сен молодец, сен аняқта қатысушыларға мықты сөйлеп жатсың деп артына кішкене дух қатшетіп қойса, адам өзін падишах сезініп кетеді екенде ол дұрыс емес. Всегда оставайтесь той, кем вы являетесь. Мен жауап беріп кетейінші. Мен Нұрдәулетке сұрақ қояйын. Мен жауап беріп кетейін, сіз сұрақ қоясыз. Нұрсұлтан мырза, мен сізге артық ештеңе айтқан жоқпын. Жоқ, мен мынадай. Мен просто мен ответ беріп жатырмын да, маған тиіскен адамдарды, понимаете? Мен ответ бердім ба, мен соларға жауап беріп жатырмын. Мен просто так ешкімге тиісіп отқан жоқпын. Сіз мені қараңыз, жәлде. Мен сізге тиіскен жоқпын, например, иә? Мен сізді менсінбей отқан жоқпын. Ондай әңгіме бұл жерде болған жоқ. Мен соны түсінбеймін да. Просто сенің бағана диалогың Мадинамен басталды ма? Сен Мадинаға тікелей өзіне айту керек. Сен мен қайда келіп отырмын? Циркке келіп отырмын. Қақты сендердің бәрін құлығыңсыңдар деген сіздің аузыңыз шығады. Жігіттер, қыздар, жігіттер, қыздар, Арай, бұяқта сендер үміткерді сыйламайсыңдар деп айтпа. Сені шынымен де Альмира ханым айтқандай сыйлап отыр. Бұяқта нормальный уважениемен келіп, уважениемен кеткен үміткерлер өте көп. Сол үшін де ол айтпа, сен өзің провокация шақырып, провокацияға шақырып жатсың, мына жақта прикол ұстап жатсың, бүйтіп күліп жатсың. Ондай қылық керек емес сен. Нұрдәулет, Нұрдәулет, мен сұрағым саған еді, негізі бауырым бар ғой. Бағана айтып жатыр ғой, жалғызымсың деген, негізі Заринамсың деген өлең тыңдамадыңдар ма? Неге? А? Чөл, бір Заринамсың деген өлең бар ма? Мен саған былай айтайын, сен типаж тұр саған, екі типаж тұр.
Aray, Zarina. Екі типаж, екі бөлік типаж болып тұр. Сенің өзің серьезный типажыңда қыз қандай? Арай сияқты ма, Зарина? Екеуі екі түрлі типаж. Высокомерность жоқ қыз, және де қарапайым қыз. Жоқ, енді ол екі адамды мен саған теңеу қой, екеуі екі түрлі көріп атсын. Киінуіне де, сөйлеуіне де, өзінің ұстауына басын екеуі. Киіміне байланысты айтып атсын ба? Не только киім, жоқ, адамға байланысты айтып атсын ба? Иә, адам. Мысалы, Зарина ма, Арай ма? Зарина ма, Арай ма? В чем ты, Зарина? Не үшін мен екеуіне таңдауым керек? А? Зарина ма, Арай ма? Не үшін мен екеуіне адам таңдауым керек? Типаж, типаж білгенге бар. Сен айтып отырсың, жалпы Арай сен серьез, мен серьезный жігітім. Енді соны біліп алғымыз келіп отыр да, Нұрдәулетжан. Осы арада мен де сұрақ қойып кетейінші. Кеше мысалы Зарина мен үміткерінің арасында осы жерде отырған кезде сен сұрақ қойдың, иә? Зарина, сендердің араларында барлығы серьезный ма деген сияқты. И бүгін айтып отырсың сен. Как будто бір Заринаға қырындап отқан сияқты да, мен соны түсінбедім. Мен сен үміткерің бар адамсың, ол Заринаның үміткері бар адам. Сен сонда мен не ойыншықпын ба мына жерде отырған? Просто так. Ал мен екеуінен таңдау келсе, Заринаны таңдайтын едім. Өте қиын болды. Нұрдәулет, айтайыншы, неге Зарина деп жатырсың ғой? Дұрыс, негізі күзде ауытқуы бар адамдар қиын болады ғой. Лучше дұрыс, иманы бар, осы жерде өзін осы жерде жақсы ұстай алатын, өзінің қандай екенін білетін, өзінің дәрежесін жақсы білетін қызбен неге танысқан жоқсың? Мен өзім де байқадым ғой сыртта, иә, былай көзқарастарың, сөйлескендерің, былай қызды сыйлауың деген сияқты, оның бәрін байқап жүрмін. Негізі по идее, иә, былай сырт көзге жарасымды жұпсыңдар. Зарина үміткері бар ғой, Айгүлек. Жоқ, мен вообще айтып жатырмын, өзі айтып жатыр ғой. Енді мен қалғанымды, Зарина сияқты қызды таңдайтын едім. Жоқ, мен вообще айтамын да, сырт жақтан да моменттерді байқап қалдым да, Зариналар фотоға түсіп жатқан кезде Нұрдәулеттің басқаша көздеріме қарап тұрғанын мен байқаған болатынмын. Мүмкін қатысушылар байқағаны бар ма жоқ па білмеймін енді, егер байқағандар болса. Мен қосылып кетейінші. Жарнамадан кейін таныстық жалғаса ма жоқ па, Зарина туралы не үшін көп әңгіме, барлығын жарнамадан кейін бірге білеміз. Және біздің тұрақты көрермендер, жарнамадан оралдық. Ортада Нұрдәулет, таныстығы жалғасып атқан үміткері Арай ханыммен. Енді таныстық кездесу болмады деген қыздың өкпен назы бар. Нұрдәулет себебін түсіндірді, жалпы көңіл күйім жоқ. Және де белгілі бір пародиясын көргеннен кейін көңілім қалып қалды деседі, бірақ Арайдың жауабы ода тұрған саған не қатысы бар? Бірақ дегенмен де Заринамен бұл жерде бір тақырып басталып кетті. Қатысушылар көрдік дейді. Бірақ сөйлесіп жатқан көрген бәрі сөйлесіп алайыншы, пожалуйста. Аха. Нұрдәулет, мен мысалға алдында айттым ғой саған, менің вкусымнан шығатын жігіт ол Нұрдәулет деп, иә, халықтың алдында, барлығының алдында. Енді сен мені түсіріп отырсың да, сол кезде айттың сен маған, иә, Арай да менің вкусымдағы қыз деп. Енді бүгін екі сөйлеп отырсың да, маған Зарина, негізі Зарина таңдайтын едім деп. Мені бүкіл адамның алдында түсіріп отсын сен. Мені и так на жақта адамдар жеп жатыр, и сен мені өстіп түсіріп отсын. Енді адамдар жеп жатса мен кінәлім ба? Мен жегізіп жатырмын ба адамдарға? Иә. Ал мен ол кезде, мен типажымда қыз деп айтқаным, сен ол кезде сенің ұстауың өз-өзіңді. Ол басқаша болған. Ал одан кейін ұстауың басқаша болды. Одан кейін барып мен сенің вообще контенттеріңді қарамаппын. Контенттерің мүлдем ұнамады. Мен айттым ғой жаңа, маған өзім серьезный, маған серьезный қыз керек деп. Онда неге қатысушылармен бір-бірімен жүре берсін, онда үміткерлердің не керегі бар? Мен қатысушылардың арасында біреуге сөз салып жатқан жоқпын. Немесе маған Зарина ұнап қалды деп жатқан жоқпын. Сезімім бар деп жатқан жоқпын. Енді неге айтсын? Маған келетін үміткеріме айтатын, мына камераға қарап айтайын, серьезный қыз керек маған. Серьезный, барлығына бірге жететін. Әрине ол сырт келбет тоже маңызды. Просто екі сөйлеу керек та.
Bulay da, короче, арай сизге енді қарамай, енді звандамай кездеспей жүрген, мен ойымша бұлай болды. Сен кеше бәрін көзшен Заринадан сұрап жаттың, я? Таныстық қалай болып жатыр, ұнап жатыр ма жігіт деп. Бірақ бүгін эфир басталмай тұрып, мына жерде мен қасыңда отырмын ғой сен. Зарина қарап, Зарина, қалай болып жатыр енді сендердің таныстықтар, айтсаңшы, айтсаңшы деп. Зарина, сол кезде не істедіңіз сіз? Сіз де біттіңіз ғой? Дедіңіз да? Күліп, как будто сізге жағып тұрған сияқты болды да сол сұрақтар. Сол үшін неге ашып айтпай салмайсыздар? Ашып айтайын ба? Ол кезде анонс көрсетіп атты. Анонсы бізді көрсетті. Бізді көрсеткеннен кейін барып, мен сол сұрақты қойдым ғой. Ей, сөйерде мен осындай қатарды маған қарап тұрды. Е, мен сұрақ қойдым сөйерден. Әшейін ол қалжың ретінде кетті. Басқаларды анонстар көрсеткенде сіз өйтіп сұрамайсыз ғой. Именно Заринаға келіп сұраған кезде сіз қайта айта айтсаңшы, неге айтпай жатсың деп. Өйткені мені көрсетпейсіз, Заринаны көрсетпейсіз. Үміткері болса да, ол не әңгіме мынау? Үміткері бар адамға қарай бересің ба сен сонда? Жігіті болсын, күйеуі болсын, саған бәрібір ма? Айта кетсем болады ма? Жоқ, мен айтайыншы, егер де мен сезім болатын болса, Заринаға болсын, кімге болсын, мен осы жерде сразу сезімімді білдіретін едім. Білдірсең де. Бірақ сен Нұрдәулет қасы сен сипаттап отырған қыз Заринаға ұқсап отыр ғой, серьезный дедің, түріне қараймын дедің, барлығы Заринаны сипаттап отырған нәрсе. Зарина, сіздің Нұрдәулетке деген ойыңыз қалай? Үміткеріңізден кешірім сұрайын, бірақ сұрап алайықшы. Өйткені қатысушылар жайдан жай қосып жатқан жоқ қой енді. Нұрдәулеттің кешегі Расул екеумізге қойған сұрағын мен кәдімгі қатысушылардың қойған пікірі ретінде сұрағы ретінде қабылдадым. Объективті бір жеке өзіме қабылдаған жоқпын ол нәрсені, және екеуміздің арамызда бір нәрсе бар деп айта алмаймын. Ештеңе шығу мүмкін емес. Анонс көрсеткен кезде үміткеріңмен қандай деп барлығы сұрайды ғой. Бұл кісі де сұрады да, мен былай көрсеттім, екі қолмен осылай көрсеттім, былай жасаған жоқпын. Анарханым, сосын Нұрдәулет екеуміздің арамызда ештеңе болмауы мүмкін. Өйткені мен үміткерім бар ғой онсыз да, бірақ дос ретінде араласамыз. Бірақ достан да артық араласатын осы жерде бір кісі бар, сол кісімен қосуларыңыз керек деп ойлаймын. Ақтолқын. Ақтолқын? Иә, бір біріне андай көмектесіп, ауырып қалғанда дәрі беріп, жоқ не істеп жүр да, мен солай байқадым. Нұрдәулет пен Ақтолқын ба? Иә. Аха, Нұрдәулет тағы кімге қосады екен? Мен айта кетсем болады ма? Жоқ, логика мүлдем сай келмейді да енді ше. Біресе Зарина деді, енді Ақтолқын енді кімге? Біреу Макош деп жүр айтпақшы мына жақта. Менің ойымша Альмира ханым бар ғой осы жерде. Жаңадан бері айтып жатыр ғой, Нұрдәулет, Нұрдәулет деп ше. Бірақ менің былай көзқарасым бойынша кішкене Заринаның бірдеңесі бар сияқты көрінеді да Нұрдәулетке. Жақсы, Макош. Иә, осы жерде айтып кеткім келіп тұр. Заринаға, Зарина, саған барлығы мына жерде жабылып жатқаннан кейін қажет емес енді Ақтолқынды подставлять етіп. Сен өзің біліп тұрсың ғой Ақтолқын екеуінде ешқандай ұшқын жоқ екенін. Және де Нұрдәулетке айтқым келіп тұр. Нұрдәулет, сен не үшін бұл жерде жасырып, там Макош дейсің, анау дейсің, енді біз екеуміз дос ретінде араласамыз ғой, сен оны білесің. Екеуің де тикток түсіргенде де біз екеуміз де бүгін азында видео түсірдік. Сенде ондай, мен сеземін ғой енді, ер азамат былай ұшқыны бір нәрсесі болса ондай мүлдем жоқ. Ал Заринаға келгенде сен осторожностьпен, аккуратностьпен, былай мимика, ана сыйласуыңның өзі жоғары деңгейде да. Сол үшін не үшін сен бұл жерде барлығымызды ақымақ қылып отырсың, жоқ жоқ деп? Жоқ, мен барлығымен бірдей сыйласам, мен ешкімді бөліп жармаймын. Бәріне бірдей көмектесем, бәрінен бірдей егер маған керек болып тұрса көмек сұраймын. Ақтолқын микрофонға жеткізейікші. Ақтолқын, рас па сол әңгімелер? Қандай? Екеуі бір біріне сондай жоқ. Альмира ханым, бұерде бар ғой, рас па мынандай әңгімелер деп сұрайтын бар ғой, әңгіме жоқ қой. Жоқ, Зарина айтып отыр ғой, екеуі бір біріне дәрі дәрмек беріп, ауырған кезде көмектесіп. Ақтолқын? Білмедім енді, бұл әңгіме аяқ асты шығып кетті ғой, ойламадым шыны керек былай шығып кетеді деп. Жалпы сізде Нұрдәулетке сезім бар ма? Меніңше былай болған сияқты, Бауыржан мырза, Ақтолқын арқылы Заринаға жақындаудың амалы шығар мүмкін.
Жоқ, мен мен былай ойлап тұрмын да, енді Альмира ханым қараңызшы, енді Ақтолқын мен Зарина жақын араласады ғой, мүмкін Ақтолқынның бір деңгейі болғандықтан Зарина соны жеткізе алмай отқан сияқты. Ақтолқында Нұрдәулет бар. Біз бірінші Арай мен Нұрдәулеттің мәселесін шешіп алсақ, я? Енді Арай, сіз жаңа айтып жатырсыз ғой, неге сен мені сонша халықтың алдында түсірдің, Зарина ұнайды дегендей деп айтып жатырсың дедіңіз ғой. Сол тараптан сіз өзіңізден көргіңіз келмей ма, мысалы үшін неге Нұрдәулет менімен кездесуге бармады, неге мен кездесуге шақырмады деген жағынан? Өзіңізден көрмейсіз ба, мүлдем? Адам кейгезе болады ғой, бір өзінен қателік, мүмкін менен шығар деген сияқты. Мүмкін менен шығар деп Нұрдәулет может өзінен ойламай ма, например, мүмкін менен шығар деген сияқты. Жоқ, сіз кездесуді күттіңіз ғой Нұрдәулеттен. Жоқ, кездеспейтін болсақ кездеспей-ақ қояйық, мен күтпеймін. Мен бір қадам жасаған адамға қарсы бір қадам жасаймын. А егер келесі қадам болмаса, менде жоқ, мен ештеңе күтпеймін. Маған керек емес. Демек, Нұрдәулет, арағатынас тоқтайды. Арағатынас тоқтайды. Альмира ханым, бағана сөздеріңізді бөлейінші. Енді Арай мен Нұрдәулеттің таныстығына ешқандай қатысы жоқ, бірақ Ақтолқынды біз соңына дейін тыңдамадық бағана. Я қазір тыңдаймыз міндетті түрде, я өйткені мына үміткеріміз отыр, әңгіме болып жатыр, кішкене аяқтап алайық дегендей. Я, мына жақта тоқтатып жатыр қой. Мен шыны керек ешкімді ренжітіп жібергім келмейді. Мен негізі шымыны да ренжіткім келмейді ғой. Шын жүректен кешірім сұраймын сенен, егер де саған ұнамайтын нәрсе айтып қойған болсам. Бірақ та мен орныммен ғана сөйледім. Кешірім сұраймын. Бірақ бізден ешқандай ара қатынас шықпайды. Мінезіміз де. Арай, айтарыңыз бар ма? Айтарым жоқ. Вот таңсық тоқтады ма? Ендеше келгеніңізге үлкен көп рахмет. Жақсылықта қауышайық, шығарып саламын. Сіздерге де рахмет. Сау болыңыздар. Пока. Я, Нұрдәулет өзің таныстығын тоқтатты, бірақ жаңа Ақтолқынды тыңдамай қалдық деп жатыр. Неге тыңдамасқа? Тыңдап көрейікші Ақтолқынды. Я, мен мына жерде қасында отырғаннан кейін көз қарасынан ештеңе айтқан жоқ. Көз қарасынан бүйтіп, сосын бізге естіледі. Тоқтап қалды, өзі де ұялып отыр, өзі айтсын. Не айта алмай қалдыңыз? Не айтамын? Жоқ, былай істейікші. Жоқ, микрофонды алмайық. Үміткерсіңіз, Нұрдәулет ұнай ма? Сезімің бар ма демей ақ қояйық, ұнайды ма? Сіздің талғамыңыздағы жігіт па? Өз жауап берсін, я? Ешқандай ақыл кеңес керек жоқ, адам өз жауап берсін. Иә. Жақсы көресің ба емес, ұнай ма деп сұрады. Және ұнайды деген жауап естідік. Ендігі сұрақ, жігіт ретінде ұнай ма? Әлде дос ретінде бір болады? Бірінші сол адам ретінде айтты ау деймін, адам ретінде ұнайды деп. Енді жігіт ретінде. Жігіт ретінде ұнайды. Я. Заринадан ортаға кіріспегені белгілі болды. Зарина өзінің бір өзіні жасыру үшін жайғана Ақтолқынның есімін атамаған белгілі болды. Бірақ әйгөліктің де сөзін жаны бар. Кім Ақтолқынды арқылы Заринаға жолма деген. Бірақ Нұрдәулет оны жоққа шығарды маған. Жоқ, бәке, егер де мен бір қызға сезім болатын болса, біреу арқылы емес, өзім тікелей барам. Мен өзіме сенімді жігітпін. Бауыржан мырза, Нұрдәулетке сұрақ қойсам бола ма? Болады. Жана Ақтолқын сөйлейін деп атқан кезде менің көзім шалып қалды. Зарина микрофонды былай алып атқан кезде Нұрдәулет басыңды шайқады. Не үшін шайқадың? Мен көзім шалып қалды. Жоқ, шынымен. Әр қимыл. Бізде. Рас. Зарина микрофонды алған кезде, басын шайқаған кезде мен ойладым. Бірдеңе білетіндей болды ма, жоқ, неге олай? Ада бір кім барда болады ма? Айтпа деген сияқты. Солай болып тұрған ғой. Жоқ, басымен ешкімге шайқаған жоқпын. Нақ не болып кетті деген сияқты өзім. Ақтолқынға айтарыңыз жоқ па енді? Ақтолқынға айтарым, мен тек қана қарындасым ретінде ғана көремін. Ол қыз. Жоқ, неге бізге қарап айтасың? Өзің айтшы. Иә, Ақтолқын.
Мен негизи билем эч кимге жакындап да жүргөн жокмун го негизиндеши. Карасаңдар мисалы биздин паракшада, Кослайкын паракшасында энди ким кимге жакындап жүргөн сол аркылуу ошо жака тема чыгат. Бирок бул жерде факт жок. Экимизден осындай чыгаратындайшы. Биз оң касында мен жүргөн жокмун, ал менин касымда жүргөн жок. Я раз кеше тамам арып тургандан кийин андай бир дар болоду го бир. Сонун көрүп калып, сонун сурап, сонун ишкеним бар. Бирок та билмейм мүлдем. Түшүнүп турган жокмун. Жок, бул жерде да кыз сезимин билдирип тур го бул жерде. Энди ак толкундун ичинде не болуп атканын мен түшүнүп атам. Сезимин билдирип турганда суракка жооп берип тур деген. Жок, суракка жооп берип жигит ретинде унайт деген эле киши ушкуну бар экен билдирип тур. Энди Нурдаулетке бир ой, Нурдаулет одан бетер жакындамай ак толкундан сал алыстап жүргөнүң абзалыраак болот негизи. Мен де сону ойлоп отурам азыр. Мен айтайынчы энди. Мен эч кандай кызга келип давай TikTok түсүрөйк деп айтпайм булан булай. И жана да менде сурайын өтүнүшүм кыздардан да. TikTok түсүрөйк деп айтпаса. Красавчик болсаң кыйын экен го. Жок, просто мен эгерде башкача түшүнүп калат деп айтсам. Башкача түшүнүп калат просто. Тек гана жигиттер менен түшүрөсүн энди TikTok сондай. Я, жигиттер түшүрөт TikTok. Болмосо жалгыз түшүрөм. Үміткерім келсе, серьезный, үміткер күтесіз, бәрі жақсы. Жүрек бос. Жүрек бос. Жалғызымсың деп ән айтпайды? Жоқ, жоқ. Өзімнің авторлық әндерім ғана. Иә, жаңа бір ән айтты ғой. Жақсы. Рахмет, жайғасыңыз. Рахмет сіздерге. Жа, қолыңды алып қой, Нұрдәулет, жа, қайда? Жа, алмай қалған еді қолыңды. Қолың не болмасын деп атында. Иә, құрметті үміткерлер, болашақ келетін үміткерлер, мейлі біздің бір қызды, мейлі бір жігітті таңдап келсеңіз де, бастысы енді мүмкін ойлайтын шығарсыздар, мазақ етіп келеміз, мазақ етеміз деген сияқты ойларды ойлайтын шығарсыздар, сол оймен келетін шығарсыздар. Бірақ мен айтайын, мазақ етіп келмейсіздер, сіздер өздеріңіз мазақ болып қайтасыздар. Сол үшін де өтініш, барынша шынай болсаңыздар, барынша ағынан болады ғой, оңынан келсеңіздер, біз де сіздерді оңынан қарсы аламыз, біздің қатысушылар да оңынан қарсы алады. Ешкім ешкімге жабылмайды, барлығымыз сыйлаймыз, құрметтейміз, біз үміткерлерді жақсы көреміз. Шымылдық арнайы сіздерге арналған, бұл бағдарлама сіздер үшін және де біздің қатысушылармен қосылу үшін жасалған. Сол үшін де сіздерді тек жақсы жағынан күтеміз, сол үшін күтеміз, келіңіздер. Ешқандай бір қорқу, бір қатысушылар үйтет, бүйтет, жабылады демей. Меңіздер, біз барымыз уақытысында дер кезінде тоқтатамыз, уайымдамаңыз. Өйткені қатысушылардың арасында да үміткер болған жандар бар, сол үшін де қорықпаңыздар. Төменде номер көрсетілген WhatsApp желісіне өзіңіздің ұнатқан қатысушыңызды жазыңыз да бірден келіңіз. Дос боламыз, ары қарай мүмкін үйленіп той болады дегендей арты жақсы болсын деген келеді. Сол енді біраз айтқымақ келіп еді, біраз дүние бағанадан бер, бірақ сәл тілімді тістегенім бар, айтпесе сәл мен аузымды ашсам қиын болатын болды. Негізі сол үшін де кішкене оңынан жақсы жағынан біраз мені қайтардық. Ал біз бағдарламаны жалғастырайық. Су ішіп алыңыз. Енді ортаға